Ей, жай. Ойбай, кешіріңіз. Сен не, қазақсың ба? Мұны тайкалар жасайды деп еді, қазақтар жасайтын болған ба? Енді қазақпын, кешіріңізші. Сонда қалай? Енді солай болып қалды енді, кешіріңізші, өтінемін. Түсінесіз ғой енді, сіз де анасыз, мен де анамын. Шырылдап баламызды уайымдап жүрген. Құдайым ай, құдайым ай, осы баламның табанына кірген тікен неге менің маңдайыма кірмейді деймін ғой осы. Сонда не демекшісің? Гүлзира ханым, егер де мен жалғыз деген баламның, иә, арманын орындамасам, мен қандай анамын, а? Өтінемін. Ал мен не істеуім керек? Өтінемін, той болады, сол тойға Қайрат Нұртас келіп ән айтып берсінші. Енді жағдайым жақсы болса, осылай отырамын ба, а? Ренжітпеймін, ренжітпеймін. Таксиінің ақшасын тура өз қолыммен қалтасына салып беремін, а? Ой, ана жүрек ай, зуылдап мына жерге қалай кіріп алғансың? Енді балам үшін не істемейсің, құдайым ау, а? Енді Тойың қай күні, қай жерде болатын еді? Тойым ба? Осы айдың 27-сі, Роял ресторанында болды, а? Бағыңа қарай, Қайрат сол күні Алматыда болса, көрейін, иә, сені. Кестім. Ай, деген керемет әйелсіз тұра бар ғой.